Ораза намаз тоқтықты. Индонезиялықтар өз елінде Рамазан айына дайындықтарын қымбатшылыққа байланысты қиындықтарға ұрынып жатса да сириялық мұсылмандар жат жерде жүріп 5 парыздың біреуін қалай атқарамыз деп азап шегуде. Ливандағы босқындарға Біріккен ұлттар ұйымының тарапынан гуманитарлық көмек дер кезінде келмей кірмелердің көңілі күпті болып жүр. Ливанда ресми тіркелген сириялық босқындар қатары 1 100 000-нан асады, ал жергілікті азаматтар саны 4 000 000-ға жуық. Сонда қазір Ливандағы Сириядан келген кірмелер халықтың 20%-ына жетіп қалған. Үкімет қақтығыс жайлаған елден келетін босқындар нөпірін шектей алмауда. Мұсылман мемлекетінен келгендер азық-түлік аз болса да ауыз бекітуге бекініп отыр. Оның үстіне жат жерден келгендердің көбі балалары. Рамазанға дайындық өте нашар, гуманитарлық көмек пен азық-түлік жетіспей жатыр. Бұдан бөлек жаздағы аптап ыстықтағы жағдай тіптен жаман. Балалардың арасында ауруға шалдығу көп. Рамазан Алланың жарылқауы айы ғой, бірақ жұмыссыз өмір сүру мүмкін емес. Өзіміз ауыл шаруашылығында өте ауыр жұмыс істеп жатырмыз. Бізге мына қорапты беріп жатыр, бірақ одан пайда шамалы. Түрлі тағам салынған қораптағы астың аштан бұратылған миллиондаған босқын үшін жұғым болмайтыны белгілі. Соғыс отына шырмалған отанын тастап, шетел асқан босқындардың мұң-мұқтажын қорғайтын халықаралық ұйым өкілдерінің де қолынан келер қайран жоқ. Себебі бөлініп жатқан көмек мардымсыз. Осы жердегі бірқатар ұйымдардың ыстық тамақ беру жөніндегі жоспарлары бар, бірақ бұдан сириялық босқындардың басындағы тауқымет жеңілдей қоймас. Ең басты ауыртпалық психологиялық жағынан тиіп отыр. Себебі Рамазан әдетте үйде бала шағасы мен достарының ортасында қарсы алатын ай. Бірақ сириялық босқындардың мұндай бақыттан ажырағанына міне 5-ші жыл. Сириядағы азаматтық соғыс 2011 жылы тұтанған. Содан бергі 4 жылдың ішінде қақтығыстардан 230 000-ға жуық адам қаза тапты. 1 миллионнан астамы жарақат алған. 4 миллион тұрғын туған жерінен безіп босып кеткен. 12 миллион адам гуманитарлық көмекке мұқтаж. Қырғын салдарынан жапа шеккендердің 6 миллионға жуығы балалар. Рабан Мыңбаев, Ернат Қашқанов, 24 KZ.